Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы анимация. Мақсаты анимацияны қарастыру. Кез келген үш өлшемді сахна қаншалықты егжей теңдеуіле өңделсе де, үш өлшемді графика суретшісі салған барлық нюанстарын анықтау үшін әртүрлі көзқарастардан көрсетуді қажет етеді. Алайда көптеген жағдайларда нақты уақыт режимінде өзгеретін объектілер мен процестерді көрсету кезінде тіпті әртүрлі бұрыштардағы бірнеше суреттерде толық көрініс пен қатысу әсерін бермейді. Шынында да құлаған сарқырама, құлаған және жарқыраған қарлар немесе орман үйінің түтіндейтін пеш түтіні сияқты үш өлшемді көріністер статикалық тексеру кезінде көп нәрсені жоғалтады. Жансыз үш өлшемді әлемдерге шынайылық беру үшін анимация немесе жандандыру бар. Анимация уақыт өте келе сахнаның өзгеруімен сипатталады және бірқатар параметрлермен басқару құралдарына ие. Макс ортасындағы барлық параметрлер мен функциялар анимацияларға мүмкіндік береді. Жасалған сахна геометриясы, тағайындалған материалдар және орнатылған жарық көздері мен макс ортасындағы түсірім камераларына бірнеше негізгі параметрлермен сипатталатын өзгерістер тізбегі берілуі мүмкін. Active time segment, start time, end time және length сахна анимациясымен белгіленген уақыт бірліктерімен өлшенетін аралық. Current frame ағымдық кадр уақыттың белсенді сегмент ішінде белгілі бір сәтте алынған үш өлшемді сахнаның күйі. Animation key яғни анимация кілті сахна нысандары мен қасиеттерінің күйін сипаттайтын анимация параметрінің мәні. Keyframe, яғни кілттік кадр. Кілті бар және трек болып табылатын анимация кадры. Анимациялық нысандардың барлық аралық күйлері негізгі кадрларға байланысты есептеледі. Animation controller, математикалық, графикалық немесе алгоритмдік функциямен сипатталған кілттер арасындағы анимацияның өзгеру заңы. Контроллерлер күрделі көп компонентті қозғалыс заңдарын сипаттау үшін біріктірілуі мүмкін. Сахнаның анимациялық параметрлерінің әрқайсысында әдепкі контроллер бар. Оны кейін қайта анықтауға болады. Animation track, яғни анимация трегі. Анимация кілттері бар және сахна нысандары мен қасиеттерінің анимациялық аспаптық шкаласы болып табылатын уақыт сызығы. Тректе орналасқан кілттер бос түсті шеңберлер ретінде көрсетіледі және олар сипаттайтын кадр номерін білдіретін уақыт координатысы бар. Кілтті таңдағанда оның қасиеттері өңдеуге қолжетімді болады. Мысалға, координаттар, бұрыштар, пайыздар және тағы басқалары. Animation rank – бірінші және соңғы кілттер арасында өлшенетін анимация трегіндегі уақыт аралығы. Жалпы бұл параметр Active Time сегментпен сәйкес келмейді. Сипатталған сипаттамалар үш өлшемді көріністердің анимациясының негізін құрайды және әртүрлі басқару элементтерімен реттеледі. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.